ресей әуежайларында рейс күткен азаматтарымыз үшін мәлімет жаңартылып жатыр бүгін аэрофлот мәскеуден нұрсұлтан алматы ақтөбе және шымкент қалаларына қатынайтын барлық рейстерді кейінге қалдырды алтыншы қаңтарда ресейлік компания қазақстанға қатынайтын ұшақтарға билет сатуда екі аптаға доғарған еді қазақстандық дипломаттар азаматтарымызға құрлықтағы шекаралар және транзит рейстермен ұшуға көмектеседі была достигнута біздің азаматтар үшін қонақ үйде тұру құнын арзандату туралы келістік кеше шереметьево әуежайынан елімізге жақын қалалар омбы мен челябі және бішкек қарқылы транзиттік рейстермен ел азаматтарының бір бөлігін отанына жетуіне көмектестік консулдығымыздың өзекті мәселелер бойынша жедел желісі күні түні жұмыс істеп жатыр бар күш салып қолымыздан келгенше азаматтарымызға жәрдем беріп отырмыз